Аймақтардағы қоғам белсенділері де мерзімінен бұрын мәжіліс пен мәслихаттар сайлауын өткізу ұсынысына қатысты өз пікірлерін ортаға салды. Олар қазіргі заң шығарушы органның өте ауқымды істерді атқарғанын тілге тиек етеді. Тек биылдан бастап 80-нен астам жаңа заң жобасы қолданысқа енді. Енді алдымызда экономикалық қаржы дағдарысының алдын алуға бағытталған ұлт жоспары мен 100 нақты қадам және нұрлы жол бағдарламаларының табысты жүзеге асыру міндеті тұр. Сол себепті елімізге қуатты парламент қажет дейді қостанайлықтар. Қазіргі кезеңде бес институционалдық реформаларды тезірек жүзеге асыру үшін бізге жаңа депутаттық корпус керек. Және де қазіргі кезеңде осы сайлауға байланысты сол депутаттыққа жаңадан саясаткерлер, жаңадан өзінің креативтік идеялар бар, ойлар бар, және де тәжірибесі бар жаңа кісілер керек болады. Соған байланысты осы қазіргі талқыланған өзекті сұрақ депутаттық корпусын жаңарту. Мен ойлаймын, жастар да, ғылымдар да толық оны қолдайды деп.